Бүгін сайлауға дауыс беруге келген уақытта мен мынандай бір келеңсіз оқиғаға тап болдым. Ондай анығын айтқан кезде орыс ұлтының азаматшасы біздің мұғалімдерге келіп, сендер орысша білмейсіңдер, орысша сөйлей алмайсыңдар, жұмыстарын босатыңдар, неғып отырсыңдар, Назарбаев сендерге не айтты деген сияқты өктем сөздер айтып, біздің сондай намысымызды жерге кіргізердей болды. Осыған бір ауыз сөз қатқанда, сен кімсің? Сені жұмыстан шыға көрек, сен орысша сөйлей алмайсың да, білмейсің де деген сияқты әңгімелер айтты. Мен сайлауға келіп, осындай намысым тапталғанда мен қорланып бара жатырмын. Бұл қалай енді? Боламын осылай істеуге. Мен оған ешқандай артық сөз айтпасам, білгенімізше айтып жатырмыз. Енді біз қазақ мектебінде, қазақ ұлтын тәрбиелеп отырып, мен не үшін ол анағанда, мынағанда орысша сөйлеуім керек? Не ел боламай жатқан кезде, қазақ боламай жатқан кезде мен неге орыс тілімді бұрап, орысша айтуым керек оған? Ол иә, сені топассыңдар, неғып отырсыңдар, сендерге Назарбаев не айтты, жұмыстан шығарам деді. Біз бәріміз бұл жерде оқыған мұғалімдердің бәрі ешқандай мұғалімдікке лайық емес екенбіз, өйткені біз орысша білмейді екенбіз. Орысша білмесек, біз өзіміз ұлтымызды сонда қазақша тәрбиелеуге құқымыз жоқ па? Біз қай тілде тәрбиелейміз, соны айтыңызшы, сіз қай тілде тәрбиелейміз? Маған айтыңыз осыны. Мен қатты ашынып бара жатырмын. Мен мұндайға төзу білмеймін енді. Қазақстан азамат кеудесінде қазақ деген адамның намысына тиетін нәрсе бұл. Мен өзімнің ұлтымның болашағын тәрбиелеймін. Мен ешкімді тәрбиелемеймін басқаша айтып. Мен түсінбедім осы мәселені. Қай айтуға болады? Айтыңызшы сіз. Осы мәселені егер де мысалы үшін бізді көріп отқан Нұр Отан болсын, елбасылар болса, бұл мәселені бізге қайталанбайтындай қылу керек. Өйткені біз әр жерде осы қазақша сөйлеген үшін теперіш көрсек, онда қазақ тілінің өлгені бұл нағыз. Өлгені онда басқа ештеңе айтуға болмайды.